Сәлем, достар, сіздермен бірге Жайсан. Және бүгінгі серияда мен білмеймін не істейтінімді. Лайк басыңдар, болды, бүгінгі сериямыз аяқталды, достар. Ары қарай сериямыз келеді. Ал енді бүгінгі серияда не істейтінімді білейін. Біліп алайын көршімнен сұрап. Достар, келесі серияда не істеймін мен? Не қандай ойын түсіремін? Бравл Старс немесе Хайд онлайн. Кеттік. О, сәлем, көрші. Сәлем, Жайсан. Ал, бүгін не істеуге болады? Күшті ма? Жак, құшақтасу. Құшақтасу? Онса құшақтасайық. И? Ой. Сүйегін арық. Тамақ жесе арық. Рахмет, бір күшті ой әкелдің. О, енді біз мына арық не істейміз? Тамақ жеу керек еді. Еще құшақтасып болады. Достар, айтпақшы, егін не істеп көрдіңдер ма? Фу, сасық екен. Ал, сендерді вообще тамақтандырмаппын ғой. Достар, ойлана келе менің басыма бір зат ойлап түсті. А мен подвал салсам не болады екен, а? Достар, видеоны ұстап қойып отырамын. Оған дейін сендер лайк басып, 3 секундта подписаться істеңдер. Және қоңырауды басыңдар. Мен жаңа видеом түсте шығады, көріңдер. Ал, достар, біз подвал жасап болдық үлкендігін. Соңғы каменная лопата бүкіл таусылды. Кирка бәрін құрттым ғой осы үшін. 64 бір стак земля, 44 земля шықты. Ал, достар, осы жерге салып қояйын. Соны, достар, мен подвалымды мынандай қылып тастадым. Дурацкий, дурацкий. А, достар, бүгінгі сериямыз осымен аяқталды. Лайк, факел көрсеңдер, лайк басыңдар, сатты көрсеңдер, подписаться етіңдер. Жерді көріп тұрсаңдар, мынандай қоңыр жерді. Онда комментарий жазыңдар. Келесі серия не істеуге болады? Ал, беттеріне сүйін. Эхе. Лайк басып, подписаться етіңдер, достар, пока.